Ақтауда 2 жыл бұрын қолданысқа берілген көп қабатты тұрғын үйде күні бүгінге дейін көгілдір отын жоқ. 16 шағын ауданындағы құтты мекен деп аталатын тұрғын үй кешенінің нөмірі 79 үйдің тұрғындары осылай деп арнамызға шағымданды. Олар осы жылдар ішінде мердігер компания мен әкімдік есігін әбден тоздырған, алайда нақты шешім жоқ дейді. Мәселенің мән-жайын ақсындары табылды баяндайды. Газ-газ деп рондатып тұрған бұл 16-шы шағын аудан 79-шы үйдің тұрғындары құтты мекен тұрғын үй кешеніне халық 2 жыл бұрын көшіп келген. Үйге пәтер иелері түгелге жоқ қоныстанған. Алайда әлі де болса көгілдір отын тартылмаған. Ең үлкен мәселе маңыздымыз бұл газ. 2 жылдан кетті. 2 жылдан асып бара жатыр. Біздің барлығымыздың білуіміз бойынша 2 жылдың ішінде гарантия бар екен. Егер 2 жылдан асып кетсе, бізді застройщик газды қондырып бермейді. Сондықтан біз өзіміз Маңғыстауда газдың ортасында отырып, осы газға зар болып отырмыз. Біздер қазір тоқпен отырмыз. Бізге қаншама үйге қонақтар келеді. Біздер қандай пешпен тамақ пісіру кішкене қиынға соғып отыр. Бұл үйде айта берсең проблемалар көп, бірақ соның ішінде маңыздысы бұл газ. Көгілдір отын болмаған соң тұрғындар электр тоғын тұтынып отыр. Әрине, ол үшін ақшаны екі есе төрейді. 2 жыл бойы ас-суды тоқпен жасап келген тұрғындар бір емес бірнеше рет пәтерден өртте шықты деп отыр. Бірде өздері өшірсе, енді бірде өрт сөндірушілерді шақыртқан жағдайда болған. Газдың жоқтығы осы жерде үйде өртте болды бірнеше рет. Енді оның қалғы өзіміз жүгіріп жүріп сөндіргеніміз бар. Жаңағы мына өрт сөндірушілер келгендері болды. Сонда осының бәрі осы біздің азғантай газымыздың жоқтығы. Бұл газ жөнінде біз акиматқа да бардық. Акиматтан да біздің алдымыздан шыққан сол газ жөніндегі мамандар мына мердігерге хабарлас дейді. А мердігерге барсақ әкімге бар дейді. Ал мердігер мекеме өкілдері бұл жерді алғанда ешқандай инфрақұрылым болмады. Суды, жылу мен кәріз жүйесін өз қалтамыздан қаржы шығарып тарттық. Ал газды олай жасай алмаймыз, өйткені алдымен шағын аудан ішіне жол тартылуы керек, кейін сол жолдан 2 метр алшақ газ желісі келу керек. Егер осыны жергілікті әкімдік жасап берер болса, газды тұрғындарға 2 ай ішінде тартып беруге әзірміз дейді Стройтехсервис мекемесінің құрылтайшысы Тағанияз Боханұлы. Ал газ қалай көмен? Жол жоқ, дың жоқ. Насип болу керек насип. Тип-текс. Насип жоқ. Мен қалай тартам газды? Сол газдың наружный линиясы тартып берсін. Мен бір 2 айда, максимум 1 айда тартыламыз. Ішіп бітіп тұр. Ал әкімдік мердігерге көгілдір отынды 19-шы шағын ауданнан тартуды ұсынған. Алайда олар бас тартқан көрінеді. Енді мәселені шешу үшін мердігер осы шағын аудандағы жеке құрылыс компаниясы тартқан газ құбырынан құтты мекенге газ жеткізеді. Ал ол жұмыстар ары кетсе 5 айға созылады дейді қала құрылысы бөлімінің мамандары. Жобалап алған уақытта 3 ай немесе 5 ай уақыт алады, бірақ қазіргі таңда әкімдік араласып барлық құжаттарды тез рәсімдеуіне және де мердігер мекеменің шұғыл түрде жұмыс жүргізуіне байланысамыз, біздер қадағалайтын боламыз және де кешегі жиналыс барысында Стройтехсервис пен Қазіретстрой жауапкершіліктегі серіктестігі өздерінің газ құбырын қай уақытқа дейін салып болатындығы жөнінде жұмыс жобасын, жұмыс кестесін тапсыратын болып уәде берді. Газ мәселесі 16-шы шағын аудан бойынша тек құтты мекенде ғана емес, сонымен қатар берекелі шаңырақ кешенінің тұрғындары да 2 жылдан бері газсыз отыр. Бұл үйді салған мердігер де жеке құрылыс компаниясы тартқан газ құбыры арқылы көгілдір отынды қосатын болады. Ақсындар табылды, Бауыржан Ниязқұлов, Амангелді Тұрахмет, Дидар.